Ал министрліктегілердің мақтап жүрген цифрлы Қазақстан жобасы осы медицина саласында қарыштап дамып жатыр деп ауыз толтырып айту әлі ерте секілді. Айталық дәрігерге үйден шықпай-ақ онлайн жазылуға болады деген естіген жұрт қуанып қалған еді. Бірақ кезек күту мәселесі онымен түбегейлі шешілмей отыр. 11 жарында келдім 12-ге. Менің алдымда 12-20 кіріп кетті. Онлайн кезекке күні бұрын тіркеліп қойған Мәдине Бану Файрулина дәрігер қабылдауына өз уақытымен кіре алмайды. Онлайн кезек деп отырғаны осыдан 2 ай бұрын жаңадан енгізілген Дамумет қосымшасы. Смартфонына жүктеп, үйде отырып кезек алып қойған. Бірақ бәрі ойындағысындай болмай шықты. Мен үшін біз жазыламыз, мысалы, мен жазылсам алдында кіріп жатса. Сондықтан менің өзімнің ұсынысым мына жерге списокке іліп тұрса, не болмаса медсестра фамилиямен шақырса. Ашуға бұлыққан әйелді ақ халаттылар сабырға шақырып әлек. Мобильді қосымшаны ашып қойып, тіркелу тәртібін түсіндірді, бірақ мұнымен кезек күту проблемасы шешіле қойған жоқ. Работа врачей деген бар, сол бойынша мені кардиологқа. Сағат 12-ге жазылған, қазір сағат 12:30. Енді қазір алдындағы кісі кіріп кеткен, содан кейін енді осындай уақыт болып тұр. Халық цифрландыруға әлі бейімделе алмай жатыр дейді дәрігерлер. Көбі баяғы әдетінше талон алып, кезек күтуді жөн санайды. Бірақ онда да емханадағы әуре сарсаңнан арылып отырған жоқ. Невропатологқа неге талон алдым? Енді невропатологқа кірейін десем, олар айтады маған: сіз бірінші кардиологқа кіресіз дейді. Кардиолог маған 13 үй. Ал мен 13 үйдің давлением егер өліп қалсам, сіздер жауап бересіздер ме десем, кісілер айтады: біз терапиямен арасын көздейді. Сондай просто әуре сарсаң көпті, ал ауырып жүрген адамның жаны ешкім ашымайды. Онлайн кезек алуға қатысты дәрігерлер ешқандай шағым естіп көрмедік деп ақталды. Сөздерінше қандай да бір техникалық ақаулар болмаса, маман қабылдауына қосымша арқылы жазылу үздіксіз жүріп жатыр дейді. Бізге тура келіп осы мен тіркеле алмадым деген шағымдар жоқ. Бізге ондай шағымдар келген жоқ. Бізге тіркелсе, қосымшаны қосса, уақытын білсе, жазылған уақытын білсе, дәрігердің алдына келсе, қабылдайды. Ал Дамумет қосымшасы арқылы салалық мамандардың қабылдауына жазылу әлі қарастырылмаған. Сандық Қазақстан деп жар салып жүргенде тұрғындар кезек күтулерін жалғастыра бермек. Айжан Оралбек қызы, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана.